Петропавлда Қазақ хандығының 550 жылдығы тойланды. Жиында ұлтаралық татулықты нығайту мен ұрпақ тәрбиесіне сүбелі үлес қосып жүрген азаматтар марапатталды. Жиында ашқан облыс әкімі қала тұрғындарын атаулы мерекемен құттықтап, оның маңыздылығына тоқталды. Қызылжар өңірі барша қазақ үшін киелі мекен. Қойнауы астыққа ғана емес, тума тарихқа толы. Абылай ханның ресейге елші аттандырып, маңызды шешімдер қабылдаған құтты ордасы болған. Қаншама білім жинап, қаншама қазақтың тарихының белгілі белгісіз жақтарының бәрін түгел ашып көрсетіп жатырмыз. Бұл өте бір ғажап нәрсе. Енді ол 550 жыл деген біздің ұлы тарихымызда ол көп уақыт емес. Бірақ соның өзінде осындай шаруа жасап жатқанымыз біздің халқымыздың ұйымшылдығының, сергектігінің, ертеңге деген сенімінің күші деп есептеймін мен.